Ассаламу алейкум, ардақтыға неферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахан елді мекенде жойқын жарылыс болған тұрғын үйдің халқы су жаңа қазандықты ауыстыруды талап етуде. Это не котельня. Вот это вообще непонятно что. Мы из зимы потом чуть не замерзли. Қарағандыдағы шағын қалалар қысқы жылу маусымына дайын емес. Теміртау шаһарының тұрғындарына тағы да жылусыз қалу қаупі бар. Жезқазған қаласында уақытша ұстау изоляторында асылып қайтыс болған азаматшаның өліміне қатысты тың деректер пайда болды. Аталмыш оқиға бойынша екі бірде қылмыстық іс қозғаған прокурорлар марқұмның зорлықпен өлтірілгенін жоққа шығарып отыр. Шахан елді мекенінде жойқын жарылыс болған тұрғын үйдің халқы су жаңа қазандықты ауыстыруды талап етуде. Өйткені тұрғындар оқиғадан кейін іле-шала орнатылған жылыту қазандығында ақаулардың барына сенімді. 9 адамның үйінде астында қалғанына комитет төрағасын кінәлағанын естіген бұл тұрғын үйдің халқы ізін суытпай жаңа басшы тағайындап қойған. Жұрт үйге жауапты адам болмаса, биыл жылусыз қаламыз ба деп қорқады. Сөздерінше қайғылы оқиғадан кейін жапа-тармағай орнатылған 8 миллион теңгенің қазандығы тиісті жылу бермейді екен. Өйткені квартираларымызда суық болды. Это сначала января по март месяц. Мы в марте месяце мерзли. Это не котельня. Вот это вообще непонятно что. Мы из зимы потом чуть не замерзли. Тұрғындар шенеуніктерден жылу жүйесін ауыстыруды талап етеді, өйткені су жаңа қазандықтан пәтерлердегі температура қыс бойы 10 градустан жоғары көтерілген емес дейді. Бірақ халықтың талабы орындала ма жоқ па жергілікті әкім айтпады. Жарылысқа қатысы бар деп құзырлы органдағылардың күдігіне ілінген басшы тек жауаптан жалтарып бақты. Мен білемін. Сіз әкім емессіз ба? Мен тағы айтып отырмын. Ол үйге мен бере алмаймын. Жылу маусымына дейін қазандықтың ауыстырылатынын қамқоршылық кеңесінің өкілдері де дөп басып айтпады. Тек тұрғындардың шағымы бойынша тексерістің жүргізілетінін мәлімдеді. Ал жылу жүйесінде олқылықтар табылғанның өзінде оларды екі аптаның ішінде жөндеуге болады дейді. Әрине, бүгінде ол басты мәселе емес. Жұмыс көп әрі қиын да емес. Модульді қазандығы жөнделсе болды. Қамқоршылық кеңесінің өкілдері жылу жүйесіндегі ақаулар осыдан 7 ай бұрын 9 адамның өмірін қиған жарылыстан кейін пайда болуы мүмкін дейді. Өйткені қазандық атылғанда зақым жертөледегі жылыту құбырларына да тиген көрінеді. Дегенмен нақты ақпарат тек тексерістен кейін белгілі болады. Ал жарылыстан аман қалып 5 ай бойы жөнделген 7 пәтер қолданысқа берілуге сақадай сайдайын тұр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал теміртаулықтар келесі жылы да жылусыз қаламыз ба деп алаңдаулы. Себебі кейбір жылу станциялары жөндеу жұмыстарын жүргізіп, үлгермей жатыр. Ерлан Қошанов аппарат жиында қысқы жылу маусымына дайындық шараларын пысықтады. Теміртау қаласының тұрғындары тағы да жылусыз қалуы мүмкін. Шағын шаһардағы екінші жылу электр орталығына жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстары кестеден қалып келеді. 6-шы қазандық қысқы маусымға кешірек дайын болады. Егер бір қазандық жұмыс істемесе, бар қаланы жылыту мүмкіндігі азаяды дейді облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа. Еске сала кетсек, 2016 жылы Теміртауда жылыту құрылғылары істен шығып, халық қараша айында суық үйде отыруға мәжбүр болған. Біз күткендегідей 6-шы жылыту қазандығы кешігірек дайын болады, себебі жөндеу жұмыстары әлі жүріп жатыр. Жылу маусымына дейін үлгермейді, дегенмен былтырғыдай келеңсіздік болмайды деп ойлаймыз. Аппарат жиында өзге моноқалалардың да мәселелері қаралды. Бүгінге дейін облыста жылыту электр станцияларында 2 жылыту қазандығы 1 турбина жөнделген. Ал 13 қазандық пен 7 турбинаны модернизациялау шарасы әлі күнге басталмаған. Ал кейбір электр станцияларының жөндеу жұмыстары кестеден қалып қойған. Теміртауда Қарағанды ГРЭС 1 32%, Балқаш жылу электр орталығы 22% тиісті мөлшерден қалып келеді. Сондай-ақ Шахтинский, Қаражал, Сәтбаев қалалары мен Қарқаралы, Жаңаарқа, Ақтоғай аудандары да көп қабатты үйлерге жылу беруге дайындық. Ерлан Қошан барлық жөндеу жұмыстарын жауапты басшыларға өздерінің тікелей бақылауына алуын ескертті. Анатолий Валерьевич жөндеу жұмыстарын қадағалайтын жұмыс тобы құрылған. Сол жұмыс тобын осынау құрылыс жүргізіліп жатқан жерге өзіңіз ертең бастап барыңыз. Ол құрылыстар неге кешігіп жатыр? Сапасы қалай атқарылуда? Бәрін анықтаңыз. Біз күткенмен уақыт күтпейді. Екі аптадан кейін жиналыс өткіземіз. Сонда жағдайды баяндап бересіз. Сонымен қатар Бұқар Жырау ауданы Қызылжар ауылындағы мектептің құрылысы жайында да мәселе қозғалды. Бұл мектеп өткен жылдары су тасқынынан жарамсыз болып қалған. Оқу мерзімі жақындап келеді, ал мектеп сол беті тұр.
Ерлан Кошанов, орынбасарларының баяндамаларын тыңдап болған соң, жауапты шенеуніктерге жөндеу жұмыстарының бәрін тексеру тапсырды. Сондай-ақ жылу және оқу мерзімі басталғанша барлық жұмыстарды аяқтау ескертті. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ірі көлемде мұнай ұрлығына қатысы бар 11 адамға қатысты сот үкімі шықты. Қазыбек би аудандық соты күдіктілердің 8-ін мұнай құбырларын қасақана бүлдіріп, ұрлық жасағандары үшін 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырды. Сондай-ақ осы іске қатысы бар бір адамның бұған дейінге осында қылмыс жасағандығы ескеріліп 7 жылға сотталды. Ал қалған 2 күдікті жаза мерзімдерін аяқталуына байланысты сот залынан босатылды. Айта кетейік, Павлодар-Шымкент бағытындағы мұнай құбырының Қарағанды облысынан өтетін бөлігіндегі жанар-жағармай жолын тесіп, оны бизнеске айналдырған 11 адам наурыз айында құрықталған болатын. Қазтрансойл мен Қытай-Қазақстан құбыр желісі компанияларына тиесілі. Бұл құбыр жолдарына келтірілген шығын 10 миллион теңгеге бағаланып отыр. Аудандық соты 14-ші шілде күні мұнай ұрлағандарға қатысы бар 11 адамға қатты өз үкімін жариялады. Сотқа дейінгі тергеу шаралары көрсеткендей, күдіктілердің кінәлері толық дәлелденіп, 9 адам бас бостандығынан айырылды. Ал 2 адам сотқа дейінгі қамау изоляторында 10 ай отыруына байланысты сот залынан босатылды. Ал Жезқазған қаласындағы уақытша ұстау изоляторында асылып қайтыс болған азаматшаның өліміне қатысты тың деректер пайда болды. Аталмыш оқиғаға байланысты екі бірдей қылмыстық іс қозғаған прокурорлар марқұмның зорлықпен өлтірілгенін жоққа шығарып отыр. Себебі азаматтық некедегі күйеуін өлтірген үшін абақтыға қамалған әйелдің соңғы хаты табылған. Жұлдыз Қыстауованың жансыз денесін алғашқы болып изолятордағы көршісі Ақшалова тапқан. Дереу күзетшілерді шақырғанымен күдіктіні ажалдан аман алып қала алмаған. Тергеу жұмыстары барысында марқұмның жеке заттарының арасынан соңғы хаты табылды. Онда Қыстауова ата-анасынан кешірім сұрап, азаматтық некеде болған күйеуінің жиі түсіне кіретінін жазған. Сондай-ақ камерадағы бейнебақылау құрылғысы күдіктіге ешкімнің де қол жұмсамағанын көрсеткен. Қыстауованың жеке заттарының арасында ата-анасынан кешірім сұрап, балаларына қамқор болуын және өліміне ешкімді кінәлі деп санамауын сұраған хат табылды. Мүмкін мені Миша шақырып жатқан шығар, жиі түсіме кіріп жүр деп хатын аяқтаған. Миша деген ер азамат Жұлдыздың өзі өлтірген Михаил Угареев болуы да мүмкін. 34 жастағы Жұлдыз Қыстауованың өз-өзіне қол жұмсағанына марқұмның жақындары сенбеген болатын. Соңғы сапарға аттандырар алдында азаматшаның денесінен жарақаттар көрген жақындары қылмыстық іс қозғау үшін арыз білдірді. Еске сала кетсек, Қыстауова өзінің азаматтық некедегі күйеуі Михаил Угаревті өлтірді деген күдікпен сәуір айында Жезқазған қалалық сотының үкімі бойынша қамауға алынған еді. Бүгін Кәріпбек Күйіковтің туған күні. Семей ядролық полигон зардабын шегуші, туғаннан екі қолы жоқ суретшіні тек Қазақстан халқы емес, әлем елдері таниды. Туындыларын тісімен салатын қылқалам шебері картиналарын саудаға шығарып, одан түскен қаржыны Қазыбек би бабасының 350 жылдығына орай құрылған қорға аударды. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында патриот азамат туған жеріне көмек көрсетпек. Күйіков президенттің 100 жаңа есім бағдарламасына Қарағандыдан енген тұлғалардың бірі. Кәріпбек Күйіков қоғам белсендісі әрі белгілі суретші, екі қолы болмағандықтан суретті басында аяғымен салған. Одан кейін омыртқасына зақым келгендіктен шығармаларын тісімен бейнелейді екен. Егіндұлақ елді мекені Семей ядролық полигоннан 100 шақырым жерде. Кәріпбек Күйіков полигонның зардабына ұшыраған ауылдастарын көп көргендіктен біраз туындысы аталмыш тақырыпқа арналған. Шетелдегі бірнеше елде сурет көрмесін өткізген. Бүгінде Кәріпбек аға өзінің суреттерін сатуға шығарған. Одан түскен қаржы Балқантау қорына аударылады. Ондағы мақсат туған жері Қарқаралы ауданы Егіндібұлақ кентіне қатынайтын жолды жөндеуге атсалыспақ. Менің бірінші мақсатым туған ауылым Егіндібұлаққа елдің назарын аударту болды. Қарағанды Егіндібұлақ жолы өте нашар. Егіндібұлақ кентінде жалғыз учаскелік дәрігері бар. Ауыр науқастар шұғыл жағдай болса, Қарқаралы ауданына бару керек болады. Сондықтан осы жолды жөндеуге атсалысқым келеді. Тағдырдың қатал жазуына мойымай, шығармашылық пен қоғамдық жұмысты қатар алып жүрген Кәріпбек Елубайұлының төзімділігі мен күрескерлік қасиеті 12 мүшесі сау адамның өзіне үлгі боларлық.
Кәртбек аға Олжас Сүлейменов құрған Семей Невада қозғалысының белсенді мүшесі болған. Ал бүгінде елбасының бастамасымен құрылған халықаралық атом жобасының құрметті елшісі. Қазірде ядролық бомбаның сынақтарына қарсы петиция әзірленіп, атом жобасының сайтына салынған. Кәртбек Елубайұлы елімізде экологиялық зардаптардың әлі де жойылмай отырғандығын тілге тиек етті. Проблема арала тоже существует. Әрине, атымнан басқа да аралдың да байқоңырдың да экологиялық жағдайлар өзекті. Еліміздегі экологияның нашарлығынан қаншама киіктерде қырылып қалды. Оның бәрі де адамның қолымен жасалды. Сондықтан ғалымдар кеңесі осынау түйткілдерді шешуі тиіс. Кәріпбек ағаның атом бомбасының зардап жайында салған суретін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы бұрынғы Америка президенті Обамаға сыйлаған. Ал суретші негізінен пейзаж жанрында сурет салады. Барған жерінде, шетелде, елімізде болсын, табиғатты бейнелеген картиналары жетерлік. Әр адам өз елі мен жерінің көркеюіне атсалысып, туған жеріне көмектесу парыз дейді Кәріпбек Елубайұлы. Кәріпбек Күйіков бүгін 49 жасқа келіп отыр. Телеарна ұжымы ағамызды төл мерекесімен құттықтайды. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жеке меншік серіктестік аясында медицина саласы да қарқын алып, дамудың жаңа жолына түсті. Мәселен, шаһарымыздағы Гиппократ клиникасы, бизнесін жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 320 миллион теңге көлемінде қаржылған. Бұл сомаға клиника басшылығы сауықтыру орталығын ашып, соңғы үлгідегі заманауи технологиямен жабдықтамақ. Аталмыш орталықта балалармен қатар ересектерде ем-дом қабылдай алады. Сондай-ақ балалар церебралды сал ауруына шалдыққан науқастармен жұмыс жасайтын роботтар алынып, толықтай сауығып кетуіне мүмкіндік жасалады. Барлық қызмет кез келген адамға тегін және ақылы түрде де көрсетіледі. Аталмыш мекемеде мүмкіндігі шектеулі жандарды қалыпқа келтіруге бар жағдай жасалады деп жоспарланып отыр. Бұрын соңды мұндай сауықтыру орталықтары үлкен қаражатты талап етіп, шетел жағалап кеткендер болса, ендігі мемлекет тарапынан сал ауруына шалдыққан жандарға қаламызда тегін түрде ем-дом алатындай жағдай жасалуда. 2010-2014 жылдар аралығында Гиппократ емханасын жаңа жабдықтармен қамтуға және абаттандыру жұмыстарына субсидияландыруға шешім шығарылды. Бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша бірінші жыл жұмыс істеп тұрған жоқпыз. Жыл сайын мемлекет тарапынан біздің емханамыз секілді мекемелерге заманауи құрал жабдықтарды сатып алуға үлкен көмек көрсетеді. Кәсіпкерлерге де өздерін дамытуға үлкен мүмкіндік. Бөлінген қаражатқа жаңа аппараттар алып үлгердік, әлі де алып жатырмыз. Сауықтыру орталығын жөндеу жұмыстарын да жасап жатырмыз. Мұның барлығы осы бағдарламаның көмегімен жүзеге асуда. Айта кетсек, аталмыш мекемеге жақын және алыс шетелдерден жаңа құрал жабдықтар әкелінді. Сондай-ақ мемлекеттік бюджеттен бөлінген қаражатқа МРТ аппарат орнатылды. Бұдан бөлек эндоскопиялық ота жасайтын жаңа аппараттың көмегімен еш тыртықсыз операция жүргізуге де мүмкіндік бар. Ал Ресейден әкелінген облысымыздағы жалғыз ангиодин прокты құралының қарағандылықтарға қызмет көрсеткеніне 3 ай болыпты. Мемлекеттік бюджеттен бөлінген қаражатқа алынған жаңа технологиялардың жұмысы жайында аталмыш емхана қызметкері айтты. Бұл аппараттарсыз да бұрындары ота жасап жүрдік, алайда жаңа технологияның аты жаңа технология. Себебі өзіңіз ойлап қарасаңыз, бұл аппаратпен жасалған отадан үлкен тыртықтың орнына маса шаққандай ғана із қалады. Сонымен қатар операция уақыты да қысқарады. Және де кәдімгі отаға қарағанда науқаста ауырлық түсірілмейді. Бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Гиппократ емханасында 80 жаңа жұмыс орны пайда болды. Оның үстіне Қарағанды қаласының әкімшілігі мен кәсіпкерлер тарапы меморандумға қол қойды. Онда қоғамның әлеуметтік осал топтағылардың да жағдайы қарастырылып, әлеуметтік жеңілдіктер жасалады делінген. Осы бағдарлама аясында жаңа сауықтыру орталығы ашылғандықтан жаңа жұмыс орындары да пайда болады. Бұл әрі кәсіпкерлермен қатар қызметкерлерге де тиімді. Мемлекет тарапынан ештеңе назардан тыс қалмады. Сол себепті де медициналық көмек түрлерін тегін көрсету жағында қарастырды. Гиппократ емханасының сауықтыру орталығы ағымдағы жылдың тамыз айының ортасына дейін дайын болады деп жоспарланып отыр. Қазір мұнда жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Бір айдың айналасында шаһарымызда роботтармен жабдықталған еуропалық стильдегі 20 адамға шақталған медициналық мекеме ашылады. Фариза Албаева, Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал кәмелеттік жасқа толмағандар арасында қылмыс жасағандардың жартысынан көбі әлеуметтік жағдайы төмен отбасыдан шыққан балалар. Бір ғана мысал, Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданы бойынша соңғы 6 айда жасөспірімдердің 178 заңбұзушылық әрекеттері тіркелсе, оның 148-і жағдайы төмен отбасының балалары болып шыққан. Жасөспірімдер қылмысын алдын алу мақсатында Қазыбек би аудандық әкімдігі мен полиция инспекторлары бірлескен рейд жұмысын жүргізді.
Қазбекпе аудандық әкімдігі мен ювеналды полиция қызметкерлерінен құрылған арнайы комиссия рейд жұмыстарын Михайловка ықшам ауданында бастады. Мына 9 шаршы метрлік жұпын үйде 4 баламен тұратын Анжелика Малышева ішкі істер органдарында тіркеуде тұрған алғашқы отбасылардың бірі. Тексер жұмыстарын жүргізіп жүрген комиссияны көре сала барынша жағдайын жақсы қылып көрсеткісі келген Анжелика жақын арада жұмысқа тұрамын деп ақталды. Немножко подправлюсь. А куда устраиваешься на работу? В пекарню хочу. Какую? А вот где 15-я баня. Кем ты там будешь? Ну, разделочная пока. Помощница. А за спектр будет находиться? Алшын мәнде Михайловка полициясының берген мәліметтері бойынша 20 жылдан артық Қарағанды қаласында тұратын Анжелика еш жерде жұмыс істемеген. Бұған дейін де әкімдік қызметкерлерін жұмыссыз деп жүрмін деп саналдаған 4 баланың анасы көбіне тапқан таянғанын араққа жұмсап отырған. Өзіміз куә болғандай бетіндегі көгерген дақтарды кезекті бір төбелестің салдар екенін де жасырмаған Анжелика оқиғаны күліп еске алды. Вас побили? Да, да, ну я там тоже побил. А вы с кем? С это? Бұл отбасының жағдайын өз көзімізбен көрдік. Балалардың анасы араққа әбден шікілікке салынған. Балалардың жағдайы жасалмаған. Үйді айтпаған күннің өзінде жататын орны мен ыдыс аяқтарда тазалық талаптарына сай емес. Жалғыз ғана жол бұл балаларды мемлекет қамқорлығына алу керек. Тағы бір тіркеуде тұрған үйдің иесі полиция қызметкерлері мен камераны көрген бойда есігін жауып ішке кіргізуден бас тартты. Екі бірдей баласын далаға алып шыққан жалғыз бастана үй ішінде жөндеу жүргізіп жатырмын деп жағдайын сыртта баяндауды жөн санады. Иди на мен. Как зовут тебя? Сергей. Ваших детей, да? Да. Двое, да? Что делать? Дома помогать? А что делать? Что делать? Настя убирает, Свет закрывает. Рейд барысында біз балаларының бар екенін ұмытқан көкек ананы да кездестіріп қалдық. Екі бірдей баласын әпкесіне қалдырған әйел мамыр айында кетіп содан бері оралмаған. Енді мектеп жасындағы екі балаға қамқор болып отырған әпкесі болса, араққа салынған сіңілісін аналық құқығынан айырып, балаларды өз атына алуды ойлайды. Потому что она вот в мае уехала и все, и с концами. Не интересуется, говорит. Нет, а ребенок где? Дома. Я. А можно посмотреть? Бүгінгі шара барысында куә болғанымыздай үш бірдей отбасы бүгінде әкімдік пен Михайлов полиция бөлімшесінде тіркеуде тұр. Алдағы уақытта жүргізілген тексеріс бойынша тиісті шешімдер қабылдайтын комиссия мүшелері мұндай қадағалау шараларын жиі өткізіп тұру керектігін айтады. Бірінші жарты жылдықта атқарылған жұмыстардың нәтижесі көрсеткендей, Михайлов ықшам ауданында жасөспірімдердің қылмысы едәуір азайған. Бүгінгі күні Михайловка полиция бөлімінде 13.5% қылмыс кәмелетке толмаған балалар арасында төменге түсірілді. Статистика бойынша бұл осындай ай сайын өткізілген шаралардың арқасында нәтиже беріліп отыр. Айта кетейік, әлеуметтік аз қамтылған жасөспірімдердің жағдайын бақылайтын комиссия жыл сайын осындай отбасылардан шыққан балаларға жазғы демалыс лагерлеріне жолдама беріп тұрады. Ал бүгінгі рейд шараларының қорытындысы алдағы уақытта белгілі болмақ. Енді комиссия мүшелері оңтүстік шығыс аудандағы тіркеуде тұрған бірқатар отбасының жағдайымен танысуды жоспарлап отыр. Жаңадар Мәкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығымен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.